қайырлы кеш ардақты ағайын, ТТК 42 телеарнасының кешкілік эфирінде шындық пен бет-бет бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Жанат Көшкінбай. Біз бүгінгі бағдарламамызда есірткі бизнесі және есірткі бизнесін келіп төнетін қауіптер туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бағдарламаны қонағымен таныстырып өтейін. Батыс Қазақстан облыстық ішкі істер департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының бөлімше бастығы Жәнібек Берік Аманғалиұлы. Жәнібек Аманғалиұлы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Алғашқы сұрақ төмендегідей. Жалпы біздің облысымыз бойынша есірткі бизнесіне қатысты қаралған істердің көрсеткіші қандай? Кеш жарық, құрметті көрермендер, жаңа осыны сұраққа жауап берер алдында қазіргі уақытта өзекті проблемалардың бірі болып отырған, болып саналатын, әсіресе жастар арасында дамуы мүмкін, тарауы мүмкін нашақорлық. Нашақорлық дегеніміз бұл негізінде есірткіден психикалық және тәнге тәуелділік пайда болғанда туындайтын ауру. Толықтай дегенде қысқаша түсіндіріп өткенім. Жаңа сұрағыңызға жауап беріп отқанда, енді Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің есірткі бизнесіне қарсы күрес қызметкерлері ағымдағы жылдың 10 айында есірткінің заңсыз айналымымен байланысты 115 қылмыс анықтады. Олардың 89-ы сол есірткіні сатумен байланысты. Бұл көрсеткіш дегенде жаңа толықтай барлық тіркелген қылмыстың 77.4% құрайды жаңағы есірткіні сатумен байланысты түрі. Соңғы кезде біздер әлгі тұтынушыны ұстамай сатушыларды ұстап құрықтауға бағытталады біздің жұмысымыз. Айтып тұрған көрсеткішіңіз былтырғы жылмен салыстырғанда көп пе, аз ба? Биылға аз. Қазіргі осы 10 аймен салыстырғанда, былтырғымен салыстырғанда аз. Демек, есірткіге қатысты жүргізіліп жатқан күрес нәтижесі бар деп айтуға болады, иә? Бар деп айтуға болады. Өйткені қылмысқа бару соңғы кезде осы есірткімен байланысты қылмыстарға қатысты қылмыстық кодекстегі баптар бойынша жауапкершілік күшейіп кетті. Соның да себептері бар. Жалпы есірткіге тәуелділік кімдердің арасында жиі байқалады? Есірткіге тәуелділік енді жаңағы есепте тұрғандар санына сүйенетін болсақ, біздің жылдың басында жаңағы қаңтардың бірінде облыс бойынша 960 адам есепте тұрды. Қазір 9 айдың қорытындысы бойынша шығарылған, апта 90 сайын шығарылатын 9 айдың қорытындысы бойынша қазір облысымыздың наркологиялық диспансерінде 721 адам есепте тұр. Олардың 48-і нәзік жандылар болса, қалған 763-і ер адамдар. Жаңа енді бөліп айтқанда, олардың ішінде 15-ден 17 жасқа дейін 7 адам есепте тұр, 18-ден 30 жасқа дейін 345 адам есепте тұр, 31-ден жоғары 369 адам есепте тұр. Бұл әрине жыл басындағы цифрға қарағанда 24%-ға төмендегені есепте тұрғандардың санының. Бірақ нашақорлық саны толыстамай отырып, соған қарамастан. Жаңа өзіңіз жұмыс жасайтын мекеме есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасы деп аталады. Осы есірткімен күреске бағытталған қандай жұмыстарыңыз бар? Немен айналысасыздар жалпы? Бұл бағытта бұл енді тек қана біздің жұмысымыз емес. Біз ведомстволық үлестіруге маңызында көбірек көңіл бөлінеді бұл жерде. Өйткені тек қана біз ғана жұмыс істемейміз бұл нашақорлықтың алдын алумен. Осы облысымыздағы ішкі саясат басқармасы, жастар саясаты, білім, денсаулық және спорт басқармалары денсаулық сақтау басқармалары өзі әр басқарма өзінің жағынан барлық осы есірткінің таралуына алдын алу жұмысын өздері атқарып отыр. Жыл басынан бері облыс аумағында 387 іс-шара өткізілді. Олар жаңағы дәрістер, дөңгелек үстелдер, оқу жыл басталғалы бері жоғарғы оқу орындары өздерінде жаңағы нарколог дәрігерлерді шақырып, жаңадан келген бірінші курс және былтырдан оқып жатқан екінші курс студенттерін жинап, есірткіден аулақ бол, есірткіге қарсымыз
деген есірткіге жоқ деп айт деген тақырыпта көп деген мағыналы жиындар өткізіп, жаңа дәрістер оқытып, жаңа бүкіл статистиканы көрсетіп, студенттер алдында шаралар өткізіп тұрады. Ал жаңағы ішкі саясат, жастар саясат басқармалары, олар енді жаңағы үкіметтік емес ұйымдарды тартып, соларға тапсырма бергенде әлгі акциялар өткізіледі. Осы ағымдағы жылдың 26-шы маусымында халықаралық нашақорлыққа қарсы күрес күн. Сонда Киров саябағында акция өткізілді. Жаңа осы жақында осы 6-шы қарашада жастар мәдениет үйінде тағы да осы акция өткізілді. Жаңағы өз өміріңді көркемде деген атаумен. Мұндай шаралар өткізіліп отырады. Ал бұл шараға әлгі облысымыздағы атағы шыққан спортсмендер тартылады. Әртістер, жайдарман, КВН топтары. Әртістердің енді жаңағы алдарында жаңағы спортсмендердің шығуы себептерін енді өзіңізге белгілі ғой, өздеріңізге белгілі. Мен спортсменмін, қазір қандай дәрежеге жеттім деген өзінің дәрежесін айтып, мақтанышын көрсетіп, жастарды кішкене спортқа да баулу, соған бағытталып, шаралар өткізіледі. Жалпы есірткіні, жаңағы есірткіге тәуелділік бар, сонымен қатар есірткіні жаңағы үйінде сақтаған үшін ұсталып жатады, есірткіні сатқан үшін жазаға тартылады, немесе жаңағы есірткіні біреуден біреуге беріп жіберу, яғни делдалық қызмет көрсеткен үшін де кейбір адамдар жазаға тартылып жатады. Жалпы осы есірткі бизнесіне қатысты қандай заң жобалары бар, онда қандай жазалар қарастырылған? Кімге қандай жаза қарастырасыздар? Кімге дегенде жаңағы біреуден біреуге беріп жіберу, ол ондай фактылар мүлдем жоқ деп айта алмаймыз, ол бар. Беріп жібергенде жаңағы беріп алып кеткен кісі оны білмеген болса, ол кісі неге жауапкершілікке тартылмайды? Ол жаңағы тергеу әрекеттерін жүргізу кезінде анықталады. Ол кісі анықта нақты айтатын болса, кімнен алды, кім сұрады, кімге беріп жіберді деп айтатын болса, ол сол жерде оның өзінің бір заңды шешіміне келіп, кінәсіз адам отырғызылмайды. Тек қана тексеріс нәтижесінде сол есірткіге қатысы бар адам ғана отырғызылады. А үйінде сақтаған адам үшін қандай жаза бар? Үйінде сақтаған енді жаңа айтып кеткенде есірткі сатудан кейін біздер енді жұмысымыз қалай? Есірткі сату үшін ұстау. Есірткі сатқаннан кейін ұстап үйінен тәркілейтін едім болса, ол әлгі есірткіні үйінде сату үшін сақтаған болып есептеледі. Өйткені оның алдында біздің дәлеліміз бар. Біздер әлгі контрольный закуп дейді. Бақылап сатып аламыз. Содан кейін оларға жауапкершілік жаңағы есірткі сатқаны үшін. Ол 5 жылдан басталады. Бас бостандығынан айырылудан басталады. 297-ші бабы бойынша қылмыстық кодексінің. Ал енді сатпай сақтаған болса, ол оған да жауапкершілік бар, ол 3 жылдан басталады. 296-шы қылмыстық кодексінің 296-шы бабының 4-ші бөліміне байланысты, бөлімі бойынша. Жақсы, рахмет. Жалпы есірткіні шегіп алып, есірткі тектес заттарды тұтынып, жаңағы көлік тізгініне отыратындар бар, немесе басқа да қылмыстарға душар болып жататындар бар. Осындай көрсеткіштер не дейді? Жалпы есірткі шегіп алып, қылмыстар жасау облысымызда деңгейі қандай? Жаңағы енді қылмыс жасалмайды демейміз, жасалынады ғой есірткі шегіп. Жыл басынан бері 140-тың үстінде жүргізуші ұсталды есірткі шегіп рөлге отырғандардың. Олардың бәрі жаңағы жүргізу куәліктерінен айырылады 3 жылға. Қайталанатын болса жаңағы қылмыстық теріс қылық ретінде оларға жауапкершілік қарастырылған қылмыстық кодекс бойынша. Жаңа бірінші түскенде жаңа әкімшілік кодекспен жауапқа тартылады. Бұл енді ауыртпашылық тудырады жаңағы есірткі жасаған кезде. Есірткі қолданған кісі ол әртүрлі қылмыстарға барады. Ұрлыққа барады, жаңа есірткіні сатып алу керек, салынып кеткен кісілер болса есірткіні сатып алу керек, оған ақша табу керек. Оларға енді үйіндегілер бермейтін болса, табатын
ақша көзі керек қой, пайда көзі керек. Сол кезде олар тек қана жаңа ұрлықтар емес, әлгі ауыр қылмыстарға да барып тағалуы мүмкін. Жалпы нашақорлыққа не себептен барады адамдар? Өздеріңізде белгілі бір шығарған қорытындыларыңыз бар ма осыған? Шығарған қорытынды дегенде ол енді жаңа әртүрлі өзінің бір себептері болады оның. Жастар арасында нашақорлық пен нашақорлықтың пайда болуының негізгі себебі нашаға деген мода қазіргі. Яғни жастар сән көріп, сән көріп, әлгі кинодан көреді. Тұтынып көреді. Тұтынып әлгі өз басынан өткізу ғой. Жастардың жаңа сезімді басынан өткізу. Сондықтан сосын отбасындағы келеңсіз көріністер, ата-аналарының спирттік ішімдіктерге немесе нашалыққа салынып кетуі, өмір сүру деңгейінің төмендігі, жанұя мүшелері арасындағы көтеріңкі көңіл қатынастардың болмауы, жанұяда әкенің немесе шешенің болмауы, психоактивті заттарға оңай қол жеткізу және сонымен қатар әлгі жасөспірімдердің бос уақытын өткізу мен қолы бос болмауының нақты бағдарламасының жоқтығы сияқты әлеуметтік факторларды үлесін табады жаңағы осының арасында. Жалпы есірткі бизнесінің жолын мүлдем кесу, ол осы істі тоқтату мүмкін бе, қалай ойлайсыз? Мүмкін. Бұл жұмысты жүргізу. Ол әрине бір күндік шаруа емес. Бұл тек қана әлгі есірткімен күресетін ішкі істер органдарының шаруасы емес, прокуратураның шаруасы емес, соттың шаруасы емес. Бұл алдымен қоғамдық жауапкершілік, әр азаматтың өзіне деген бір сүйіспеншілік дегендей қалай, өзінің балашағасын, болашағын ойлап, бәріміз атсалысып, осы жұмысты жүргізетін болсақ, қана біз жеңеміз, тоқтатамыз. Нақты сіздердің басқармаларыңыз алда қандай жоспар бар? Қандай істермен айналысып жатырсыздар қазіргі таңда? Осы істі, көлеңкелі істі тым құрғанда азайту мақсатында? Азайту мақсатында біздер енді жазды күндері әлгі біздің облыс аумағымызда есірткі дайындайды. Марихуана есірткі дайындайтын дайындағанда олар енді баулап өсіреді. Құрамында есірткісі бар заттарды. Жаз бойына әлгі мына біздің орман алқаптарымызды, заповедник дейді ғой. Осы жайық өзенінің бойындағы орман алқаптарын тексереміз. Жаңағы соларды анықтау бойынша осы өткен жылдары бұдан былтырғына салғанда екі факті болды ондайдың анықтаудың. Мыңның үстінде түп егіп отырғызған кісілер ұсталды және 400-дің үстінде түп отырғызған адамдар ұсталды. Биыл былтырғымен салыстырғанда баулап өсірудің былтыр 8 факті анықталса, биыл 12 факті анықталды. Жер-жерден райондарды, басқа аудандардан да анықталды. Тек қана мына Оралдың айналасы емес, Тасқала, Оралдың айналасындағы дегенде жақын орналасқан аудандардан көбінде осындай фактілер анықталды. Сол жаңағы есірткіні, біздің жұмысымыз жаңағы дайындалған есірткіні тұтынушыға жеткізбеу ғой. Бірде бір жұмысымыздың бір мақсатының бірі тұтынушыға жеткізбеу. Сол жұмысты атқару кезінде осы жақында Зеленов ауданы мына приуральный полиция бөлімі бағытындағы екі адам ұсталды орманнан шыққан. Олардан соңында 10 килограмнан астам марихуана есірткі зат тәркіленді. Қазіргі уақытта ол сотқа жолдан түстері. Есірткі тектес жаңа заттарды өсірген адамдар қандай жазаға тартып жатырсыздар сіз оларды? Өсіргенде оның қандай жазаға дегенде оны біздер тартпаймыз, сот тартады. Қандай жаза қарастырылған ол кісі? Оған да бас бостандығынан айыру. Ол бір жыл емес, екі жыл емес. Оларда ұзақ мерзімге бас бостандығынан айырылады. Олар енді ол кісінің ондай кісілері біле тұра оны істейді, ұсталмаймыз деп ойлайды, бірақ біздер жұмыс атқарып жатырмыз. Жақсы, бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қалды. Сондықтан соңғы сұрақ, бағдарламамыз қорытындылай түссек, бүгінгі таңда есірткіден келетін қауіп бар деп айта аласыз ба бізге? Қауіп дегенде енді қауіп қатер бар. Соңғы уақытта жастар арасында кең тараған есірткінің синтетикалық түрлері шығып жатыр. Жаңағы спайс, микс, соли дейді орысша айтқанда. Олардың бәрі әлгі шегуге арналған қосындылар дейді.
солардың тарауы кең тарау, то есть дүниеде таралып отыр олардың бәрі қазір. Жаңа көршілес шекаралас Ресей Федерациясында таралып жатыр. Оның бәрін енді қазір ана ақпарат жаңалықтардан көресіздер, соны шегіп, соны қолданып ұсталып жатқан кісілер өздерін өздері сезінбейді, өздерін не істегендерін білмейді, халықтарына жауап бере алмайды. Сондай жағдайлар болып жатыр. Соны жаңа айтып өткендей жоғарыда осы 6-шы қараша күні өткізілген акция дәл осы тек синтетикалық есірткіден аулақ бол деген мағынаны білдіретін акция болды. Осы синтетикалық есірткінің таралу себептері де ол біздер оның жауапкершілікке тарту үшін оны заңды түрде ол бізде тыйым салыну керек ол заттарға. Ол заттардың көбі жаңа тыйым салынған тізімге енгізілмегендіктен кішкене қиыншылықтар болып тұр. Бірақ қазір жұмыс жүргізіліп жатыр. Біздер облыстардан тәркіленген заттардың тізімге енгізуге жолданады жаңадан табылған есірткілер. Сол арқылы жайлап-жайлап жұмыс жүргізіледі қазір. Жақсы, Жәнібек Аманғалиұлы, бағдарламамыз өз мәресіне жетіп қалды. Біздің телекөрермендерімізге, жастарымызға айтатын сөзіңіз болса, айтып қалуыңызға болады. Жалпы есірткі тектес заттарға қатысты қай кезде барып сіздерге жолығуға болады, қандай көмек көрсете аласыздар? Сөз өзіңізде. Құрметті көрермендер, енді қазір енді өздеріңіз ата-анасыз, бәріміз де ата-анамыз, мен де ата-анамын. Балдарыңыздың жаңағы мінез құлықтарына қарап, өздеріңізді күмән туғызатын болса, одан ұялатын ештеңесі жоқ. Жаңағы наркологиялық диспансерге барып, анонимді түрде сұхбат сұрақ қойып, қандай сондай алдын ала өздеріңіз одан ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Барып біліп, жаңағы баланың мінез құлқынан баланы апармасаңыз да өзіңіз барып біліп, алдын алған жақсы деп ойлаймын. Өйткені басында қайырмаса, ары қарай ондай кісілерді қайыру өте қиын болады. Ол өйткені ол тек қана оның проблемасы емес, сіздің ата-аналардың проблемасы, оның достарының, біреулердің жұбайлары, балдары. Ол проблема ұлғайып кетеді басында қайырып алмаса. Сондықтан осы жаңағы көрші көлімнен ұялады, қазіргі туыстардан ұялады, содан ұялмай барып соны білуге тартамын енді. Яғни уақытында ұстамаса кейін тәуелділік күшейіп кетеді дейсіз ғой. Тәуелділік күшейіп кетеді, өйткені есірткіні тек бірінші рет қана бас тартуға болады есірткіден. Ол бірден қабылдамау. Жақсы, рахмет. Ардақты ағайын, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Бізде бүгін қонақта болған Жәнібек Берік Аманғалиұлы, батыс қазақстан облыстық ішкі істер департаментінің есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының бөлімше бастығы. Жәнібек Аманғалиұлы, уақыт бөліп біздің студиямызға келгеніңізге рахмет. Біздің телекөрермендеріміз өзіне қажетті мәліметті алды деп есептеймін. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Аман жүріңіз. Рахмет. Ардақты ағайын, сіздермен бірге болған мен Жанат Көшкінбай. Эфирде амандықпен жүрсейік.